Боец из Кыргызстана, весовой категории 57 килограмм, росту 65 сантиметров, ему 20 лет. Представитель команды Амир Прайд, Кыргызстан, тренер Малатов Сагын. Авди Манатов! Его соперник, боец из Узбекистана, весовой категории 57 килограмм, росту 78 сантиметров, ему 18 лет. Команда «Мангуст», тренер Мансур Тагизбаев, встречаем Бекзот Мусаев. Демек, тағы бір ұшыл елер алғы беттежілік болды. Өзбекстанның, Қырғызстанның мұшкерлерден ортосындағы беттешу. Гүлкоштан шыққан сыймық Абдимаматов 20 жашта, бойының ұзындығы 165 сантиметр, салмағы 57 килограмм. Бұға чайын профессионалдық рингте бір беттеш өткөріп, өткөру анда жеңішке жету алған. Ал нашыл Амир Прайд спорт клубында дағы маршы көлет, жана аның азыр нашыл шамдыға айлық құрыштық мүнен керіп барысына Өзбекистандық қатандашы қандай жоуап берерінің Билал Байт. Мен жаңыл басам Сағын Маматовтың нашыл қол алында маршы көлген сыймық Абди Маматов, тон спорт қайманаты Борз, бәлкім нұшыл Борзы деген сияқты дағы болжы толық ықтымал. Ал ортада Бекзат Мусаевтың қорғауына шамасы жетпей бара жатқанындағы көрді. Өз андықтан нұшыл жерден біздің мекендеші өз өзінің профессионалдық рингтегі екінші жеңісіне жетісіне дағы сан алғана көз ілмемдері қалғанда. Бірақ жоқ, қаншадағы қазырынша қимылы бар, бір орында тұрған жоқ. Жылы татандықтан Бекзат Мусаев мен да таныстырып өтелі. 18 жашта, бойының ұзындығы 178 сантиметр. Мангуст спорт клубында Мансур Тұғубаев мен жаңы болса Мансур Тұғубаевтың қолында мүшіл маши келген спортшы азырынша сыймық Абдумаматовқа қаршы қандай чара көрерінді ойлып таулай тұрған кезең. Яндықтан сыймық Абдумаматов мұнтыға әділі өте ол жоқаның сол қолын байлау алан кемінтеме оң қолындағы байлау алуға азырынша өзбекстандық мүшкер толығымынан ұмтылат. Жана сыймық Абдумаматовты сүрінгі алған біздің мекендештер өзіндағы демей алдыға аны шақыруға аға дем күш беруге қосқан салымдары да қазір өз мінет номерда жеңішке жетуге түрткі береді. Емі ғана ұшыл беттешінің екінші мінетіне келіп жетті дағы андан ары уақыт кенен. Демек ашықпастан тұрып мұн тұқымасына дағы бұл жерде сыймық Абдумаматов өтсе болар өлі бәлкім бұға шенке көзірмендерден қолы болшы болшы азыр. Бекзот Мусаев толығымен қаршылашын нашыл өз көзімені алу алды. Қаршылашын демеке беліне аңтарғанан кейін мұнтеп албетті жақ талыстыра соқ қартынан соқ құжылды ой аларындағы жақшы біле өз спортшылардың октагондың тосмосында қармағанға бұл бойт. Андықтан азыр сыймық Абдумаматовқа қуатты соққылар ғана жетіспейді. Албетте бірінің артынан бірін жол досанда мүмкін өзбекстандық мүшкерішінен ертеге жеңіске жетмек. Қаншадағы шындығында біздің мүшкерлерімізді шын жүректен жеңістерімен құттықтаймыз. Жана мүмкін Исфана елінің дағы алқышын алардың сүренін алған мүшкерімізді Первый раунд. За 2 минуты 13 секунд техническим нокаутом победу одержал Абдумаматов. Абдумаматов, ты деньги смог кто-то за гинки битвы четыре битвы.